Алғашқы мерекесі 8 наурыз халықаралық әйелдер күні де келіп жетті. Айтулы мейрам ұстаздар арасында да аталып өтілді. Қалалық білім бөлімі және кәсіподақ кеңесінің ұйымдастыруымен өткен шараға 800-ге жуық ұстаз аналар қатысты. Арнайы бейне ролик көрсетіліп, сахна шымылдығын саз мектебі оркестрінің орындауындағы адай күймен ашылды. Қаламыздағы балалар мен жасөспірімдер орталығы Сара Еркінбекқызы Таңатарованың басшылығымен ұйымдастыруымен өткен шарада халық әні «Сары бидай» орындалып, халықтар достығын паш етер бейне ролик көрсетілді. 100-ге жуық оқушыдан құралған би композициясы ұсынылды. Барша ару аналарға қыз келіншектерге құттықтауын арнаған қала әкімінің орынбасары Ерсұлтан Ахметов төл мерекеде ыстық ілтипаты мен жылы лебізін білдірді. Біздің қазіргі қоғамымызда әйел тек отбасының береке бірлігін ойлайтын тұлға ғана емес, ол мемлекеттік және саяси мәселелерге белсене араласатын қоғам мүшесі. Сондықтан біздің елімізде әйел адамның әлеуметтік қорғалуына олардың өмір сүру деңгейін арттыруға айрықша маңыз беріледі. Әсіресе ұстаз атын жамылып отырған осындағы аналарымыздың еңбегін өлшеусіз дер едім. Ұлағатты үлгісімен келешек ұрпаққа саналы тәрбие мен сапалы білім беріп азамат етіп жеткізуде нәзік жанды тұлғаларымыздың әрқашанда мерейі үстем. Отбасындағы күнделікті тіршілікпен қатар өзінің еңбек жолын шәкірт тәрбиелеуге арнаған сіздердің еңбектеріңіз мемлекетіміз үшін қашанда үлкен құрметке лайық. Сол себепті мен сіздердің еңбектеріңізді жоғары бағалай келе, осындағы әр қайсыңызды мемлекетіміздің тізгінін ұстайтын ұрпақ тәрбиелеп, өмірге қанат қақтырып жатқан ұлы тұлға деп есептеймін. Тәп-тәтті балғындар ана туралы папуриден шашу шасса, Даридай тобының анашы мәні көпшілікке жол тартты. Сондай ақ қала әкімінің алғыс хатына нағыз үздіктер лайық деп танылды. Қошемет көрсетіңіздер. Қорабек бас сарбар, Хамза атында өнемірде. Салтанатты мерекелік шарада қалалық білім бөлімінің басшысы және білім және ғылым қызметкерлері кәсіподақ кеңесінің төрайымы Гүлжан Әсілбайқызы барша аруларды мерекелермен құттықтады. Анаға қанша құрмет көрсетсек, аздық етеді. Ананың бір күнгі түн ұйқысын төрт бөліп, сол бізді қоректендіргеннің өзі де бізге үлкен міндет жүктейді. Өйткені біз дүниеге шыр етіп келгенде, біз бұл өмірден бейхабар жандар едік. Соны тәрбиелеп өсіріп, осындай деңгейге дейін жеткізіп жүрген аналар қауымының еңбегі ересен. Бір жанияны баға отырып, бізге берген жұрттың балаларына білім беріп, олардың болашақта елімізге қуаныш сыйлайтындай азамат сыйлайтын сіздер ұстаздарсыз. Сіздердің қызметтеріңізді қанша мақтаса да, қанша ақындар өлеңге қосса да, жазса да, ол мен ойлаған болар едім, ол аз. Өйткені бала тәрбиелеу ең қиын да, ең жауапты іс екенін баршаңыз білесіздер.
Ана туралы жыр әнімен қорытындыланған мерекелік жиында жас өнерпаздардың өнерлері көпшіліктің көңілінен шықты. Мұның барлығы бір қолымен бесікті екінші қолымен әлемді тербеткен ару да әдемі, биязы да салмақты нәзік жандылардың құрметі үшін жасалынған. Шаяу жүре білсең, өмір сүре білсең, қадамды алшақ басып ойын самғасын. Өріктемін беймін, ойызбен жүрмеймін, ұшақта ұшпасам да аяқ қалмасын. Шаяу, алыс емес ауылға, шаяу, мен жетемін. Сегізінші наурыз халықаралық әйелдер мерекесі құтты болсын. Біз қалалық білім бөлімі жылда дәстүрлі түрде қаламызда еңбек етіп атқан әйел ұстаз мұғалімдерімізді осындай үлкен зәулім сарайда басын қосып, біріктіріп, құттықтау өткізіп, салтанатты жиын өткізіп жатамыз. Міне бүгін біз осы мәдениет сарайында әйелдер мерекесіне арналған іс-шараны өткізіп отырмыз. Іс-шарамызда ұзақ жылдар ұстаздық еңбектерінде шығармашылықпен жұмыс істеп жүрген мұғалімдерімізді қала әкімінің атынан, қалалық білім бөлімінің атынан, қалалық білім бөлімінің кәсіподақ комитетінің атынан құттықтаулар жасап, ұстаздарымызды марапаттап жатырған жағдайымыз бар. Және осы іс-шарада біз ұстаздардың еңбегі, яғни ұстаздар тәрбиелеп отырған шәкірттердің өнерін көрсеттік. Өздеріңіз куә болғандай, бүгінгі салтанатты жиынымыздағы өнер көрсеткен балдардың барлығы Түркістан қаласының білім бөліміне қарасты мектептердегі шәкірттеріміз. Қазір біздің шәкірттеріміз халықаралық деңгейде, республикалық, облыстық деңгейдегі үлкен байқаулардың, жарыстардың жеңімпазы болып отыр. Түркістан қаласының жастары мақтанарға тұрарлық, жастарымыз жеткілікті. Міне осы жастарымызбен қуанамыз. Әйел ана, әйел көктем, әйел ару барша әлемді жолымен нұрландыратын шуақты мереке аруларға бақыт, шаттық, ырыс пен ынтымақ, бақ пен береке әкелсін. Ақмарал Ғаниқызы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Жиында комиссия төрағасы Әділ Әулбек бастау алып барша аналарды мерекемен құттықтады. Тәрбие шынменде отбасынан басталады. Мына үйдегі балаға, үйдегі ата-анадан артық, ата-анадан басқа ешкім жоқ. Ата-ана балаға идеал былай айтқанда, ата-ана қалай болса, міне бала солай тәрбие алады. Сондай-ақ жиынға жарыс сөзге шыққан Әжір алқасының төрайымы Салтанат Атайбек қызы да өз ойымен бөлісіп, атқарған жұмыстары жайында баян етті. Қалаға қарасты ауылдардағы комиссия мүшелері де әйел затына деген ыстық ықыластарын білдіріп, мерекелермен құттықтады. Мына бізге ұқсап әже болып, балалы шағалы болып, жақсы тәрбиелі болып, өсіңдер деп мына қыздарыма солай ескертіп атырмын. Аман жүріңдер, тәртіпті болыңдар. Мына үлкендердің жолын беріп, үлкендерді тыңдап, жақсы өсіңдер. Мына әкімшіліктерге рахмет, қыздар балдарымызға бізді шақырып осындай ізет көрсетіп жатқанына үлкен рахмет айтамыз. Әйел отбасының береке бірлігін ойлайтын тұлға ғана емес, ол мемлекеттің өмірге және саяси мәселерге де белсене араласатын қоғам мүшесі. Елімізде әйел адамның әлеуметтік қорғалуына, олардың өмір сүру деңгейін арттыруға айрықша маңыз берілген. Құрметті барша әйелдер қауымы, міне көптен күткен біздің төл мерекеміз 8-ші наурыз халықаралық әйелдер мерекесі келіп жетті. Барша әйелдер қауымын осы 8-ші наурыз халықаралық әйелдер мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Кентау қаласының әкімі Әбдібақыт Тілебайұлының алғыс хатымен марапатталып отырмыз. Ол кісіге үлкен рахметімізді айтамыз. Әрқашанда осындай ақ жаулықты алтын құрсақты аналарымызды құрметтеп марапаттап жатқандар үшін алғысымыз шексіз. Олай болса барша әйелдер қауымы көктемнің шуақты күнінде көңілдеріңіз нұрға, жүректеріңіз жырға тола берсін.
Мереке тағы да құтты болсын. Аталмыш шарада жібек атты киімнің сән үлгілері баршаға ұсынылды. Онда ұлттық құндылығымыздың бірі қазақ киіміміздің соңғы заманауи үлгідегісі баршаға паш етілді. Авторлары Айдарша Мереке, Динара Сисенбаевалар. Үстеріне жарасымды етіп киген Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық қазақтар университетінің Тенгри клубының арулары бұл көрсетілім келген қонақтарға қазақи бейнемізді әсерлетіп берді. Динара Исмаилова. Қала әкімінің орынбасары, комиссия төрағасы Әділ Әулбеков біршама аналарды, аруларды, мекеме қызметкерлерін, көп балалы аналарды қала әкімінің алғыс хаттарымен табыстап, құрмет көрсетті. Әйел адам қоғам үшін болашақ ұрпақты жалғастырушы ана, мемлекет өміріндегі жауапты қызметкер, отбасындағы аяулы жар. Ана бір қолмен әлемді тербетсе, екінші қолмен бесікті тербетеді. Сондықтан барша аналарға медеке медекеге ұласып, ұзақ ғұмыр жасай беріңіздер демекпіз. Жан Әлембаева, Ержан Бибетов, Тұран Түркістан. Өткенді білмек, келешекті қадірлей білмейсің, бұл Дінмұхамед Қонаевтың айтқан сөзі. Аталмыш мектепте өткізілген жатқан шараға түрткі болған Кентау қалалық білім беру бөлімінің бекітуімен шаһарда биыл дарынды балаларға қолдау жасау жылы. Тестілеуге қатысқан сынып оқушылары соғыс жылдарында қазақтар жайында тест тапсырып тарихқа шолу жасады. Жастардың бойына патриоттық рух беріп, ардагерлерімізге деген құрметтерін арттырып, тарих тағылымдарын бойларына сіңдіру біздің басты міндетіміз, дейді мектеп басшысы. Бұл пәндік олимпиадаға демеушілік жасап отырған ғасыр газетінің тілшісі Атабек Ырысты апай демеушілік жасап жатыр. Ол жеңістің 70 жылдығына орай өткізіп жатқан мерекелердің ішіндегі бұл өзінің бір тәрбиелік мәні бар. Оқушыларды білімін нағыз даралайтын кезде ойлаймын. Сол себептен бүгін Қазақстан тарих пәнінен олимпиада өткізіліп отыр. Олимпиадаға мектебіміздегі іріктелген оқушылар 43 оқушы қатысып отыр. Аталмыш сыннан ең алғашқы болып Хизат Сейіт аяқтады. Небәрі 20 минут ішінде сұрақтарға жауап берді. Ол үшін тарих ең сүйікті пәні. Сол себепті сауалдарға жауап беру мен үшін қиын болған жоқ, дейді. Негіз осы жерде келген сұрақтардың ішінде ең оңайлар батырлар болды. Ұшқыштар екі мәрте Ұлы Отан соғысының ардагері ұшқыш. Солар келді. Әйтпесе былай сұрақтарым бір оңай болды. Олар біз үшін көптеген ерлік жасады. Солардың арқасында біз қазірде тірі жүрміз. Ардагерлерге мыңдап рахмет. Тілеуде үздік тапсырғандарға сыйлықтар да үлестірілген. Оған демеушілік танытқан Рыста Атабек қызы. Қай кезде де болмасын жастарды жақсылыққа, дарындылыққа бейімдеп жүретін журналист бұл жолы да өзін білім қуалаған жандарға қолдауын тағы бір көрсетті. Енді әр мектептен жиналған оқушылар, сондықтан да осы мектептің дарынды оқушыларының жағдайы қандай екен деген ойменен мен осы тақырыпты таңдадым. Сөйтіп мектептің директоры басшыларымен келісе отырып, осы қолдау жолына мен де үлесімді қосайыншы деп мынау жоғары сыныптың оқушыларынан жеңістің 70 жылдығына байланысты тақырып былай: Ұлы Отан соғысы жылдарындағы Қазақстан туралы, жалпы қазақ азаматтары, қазақтың батырлары, жауынгерлері туралы соны не біледі біздің балаларымыз, не біледі соны білейінші деген ойыммен біздің балаларымыздың ой өрісі қандай, қаншалықты білім дәрежесі деген мақсатпен мен осыны қолдадым. Тарих өткенімізді саралап, болашаққа нық қадам беретін, бейнемізді анықтап көрсететін айна секілді. Қай ұлт болмасын өз тарихымен мақтанады. Ал біз осындай бейбіт тыныштықта сыйлаған батыр ардагерлерімізбен мадақтана аламыз. Сол үшін әрдайым мақтан етеміз. Себебі оны бүгінгі тестілеуде оқушылар бойларына рухани азық алды деп білеміз. Осы ардагерлеріміздің әрқайсының тарихта алтын әріппен жазылар орны да бар. Жан Әлембаева, Ержан Бибетов, Тұран Түркістан.